Қыс бойы қардан көз ашпаған Байқадам ауылының көктем келсе топан сумен арпаласатын түрі бар. Үйткені үйлердің маңайында жиналып қалған ағылпа екі күннен бері еріп тұрғындарды әбігерге салуда. Қазір ерген қар суы малғора мен автокөлік тұратын жерге кіре бастаған. Біздің түсірілім тобы қарғұрсауынан әлі шықпаған Байқадам ауылына тағы да барып қайтты. Остан бір ай бұрын арнамыздан көрсетілген Байқадам ауылындағы жағдай әлі өзгермеді. Қардың қалыңдығы да баяғы қалпында. Тұрғындар ақылпаны толықтай шығарамыз деп уәде еткен шенеуніктер облыс әкімі аудан орталығына барат дегенде ғана көшелерді тазартқанын айтады. Оның өзінде қарды дәл үйлердің маңайына үйіп қойған дейді. Бойы түні бойы тазалады. Соңғы әкім Қарағанды облысының әкімі өтті. Қарапайым біз халық қалдық. Бізге үйіп-үйіп тастады қарды. И біз қайдадан мұны қалдық, қазір көктем келді, мұны суға батып атырмыз. Екі күннен бері еріген қар суы әзірге мал қораға ғана кіре бастаған, бірақ халық 2 метр қар алынбаса, судың 1-2 күнде үйге кіруде ғажап емес дейді. Үйімді суға кететін түрі бар, ешқандай үкіметтің көмегі жоқ. Сосын ар жағы ірген жырт тастады. Мен не істеймін? Жырмағанда. Айтса тұра су алып кетеді мына жерді. Мал кіретін жер ғой. Ана немен төгеміз мына жерге. Әкімдіктегілер үй маңындағы қарды тазалау тұрғындар өздері міндетті дейді. Сондықтан техниканы да халық өзі жалдау керек екен. Ал баспаналарын су басып қалса, көмек көрсетуден қашпаймыз деп отыр. Сөтлет, бұл жерде әр есіктің алдынан қарын алу, есіктің алдындағы жиналған суға көзін ашып, суды жаңағы центральный арықтарға ағызу, ол әр азаматтың өзі, әр тұрғынның өзі азаматтық міндеті болып саналады. Қыс бойы қар құрсауында болған Байқадам ауылының бүтіндей бір көшесіне қауіп төніп тұр. Әсіресе күн күрт жылып, қар ерісе ауылдың кіреберісіндегі үйлер қатты зардап шегуі мүмкін. Ал 68 елді мекені бар. Бұқар Жырау ауданын қардан аршып жатқан ауыр техникалардың аталған елді мекенге қашан жетері белгісіз. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.